Ake, endi sizde Muhtar deyik beken, Muhtar Ağa deyik beken, Muhtar Mäuленұлы desek beken, kalay sөйлескен дұрыс өз сізбен? Басын ашып алайықшы болса әңгімені. Енді қандай әңгіме айтуға байланысты ол. Егер ресми әңгіме болса, Мұхтар Мәуленұлы болады. Егер достық әңгіме болса, Мұха болады. Аха. Ол жалпы не өзі мәке дей берсеңіз. Мәке. Алтын домбыраны 3 рет алған тарихтағы бірінші адамсыз ғой енді. Кәсіпкерлер көлік сыйлап жатыр сізге. Әкімдер қол қусырып тұр деген сияқты. Бір алтынның буы қаншалықты ұрды сізді? Ол негізі бекер әңгіме емес екен. Да? Ол ұра деген шынымен. Енді батырлардың ұрпағымыз ғой, енді бір ұрған құлақ болған жоқпыз. Аха. Бірақ бәрібір оның бір өзгерістерді мінезіңдегі, жүріс-тұрысыңдағы ішінде мойындау керек болады екен бәрібір. Бірақ енді ұрды дейтіндей оны мен барып үйіме апарып қойған жоқпын. Ол елдің ортақ менің айтып жүрген әңгімемнің өзі елдің ортақ мұрасы, енді оның жемісі де елдің ортақ мұрасы болу керек деп мен орталық мұражайға апарып оны тапсырдым. Енді ол егер біріншіден оны мен егер үйімнің атымнан шығып үйімнің абыройын намысын қорғаған болсам үйіме әкеп қояр едім. Ал көбірек халыққа егер сол танысып тарих үшін жасалған шаруа болғаннан кейін сыр елі жыр елі деген атына лайықты іс болғаннан кейін оның енді құрамындағы домбыра бар демесең, нәті домбыра ғой енді айналып келгенде. Сондықтан ол мұражайдағы ең бір құнды сыйлықтардың қатарына кірді. Біз енді сол жерге қойып үлгергендейше ес жинап үлгердік. Қазір қайтадан қара шаруамызға кірісіп кеттік. Ол нендей өзгерістер жаңа өзіңіз байқап қалдым деп отырсыз ғой? Не өзгерді сізден? Болады бір мінезіңдегі бір шарт ашулану кейде бір сөз көтермей қалу кейбір басшыларға артық шегінен шығып кету енді мен еш жерде бұны айтқан жоқпын өзімнің бойымнан өзім байқадым сол нәрсені бірінші рет 24 сағат бойы айтпаған әңгімемді 25 сағатта айтып отырмын жақсы өз тарихтағы бірінші дегеннен шығады ғой айтыскер ретінде өзіңізді мұхамеджаннан болмаса бір Аманжол, Мелс, Бекжандардан астым деп ойлайсыз ба? Жоқ. Ол мен алған сыйлығың мен барған биігің әркім өзі біледі ғой. Сондықтан біз енді мықты болсақ өзіміздің алдымыздағы ағалардың иығына шығып мықты болдық қой. Ол кісілер секілді біз мектеп қалып тастыра алған жоқпыз мойындау керек. Ол кісілер секілді тәуелсіздік жылдарына екі қоғам ауысып жатқан тұста келген жоқпыз. Ол кісілер мысалы енді басшылыққа баға бергенде де мысалы кеңес үкіметіндегі басшыларға өзінше баға беріледі. Тәуелсіздік жылдарындағы басшыларға өзінше баға беріледі. Енді тәуелсіздіктен 30 жыл алдын бүкіл шаруа біткен кезде келген адамдарға өзінше баға беріледі. Сол сияқты айтыста да мен солай деп ойлаймын. Айтыстың әр дәуірінде өзі реформа жасаған үлкен бір өзгеріс құбылыс болған адамдар бар. Оларға кәдімгі жаңа әуелгі сахабалар, Бәдір көрген сахабалар деген сияқты бұл кісілердің өзінің елдің ішінде беріп қойған бағасы бар. Мысалы Мұхтар Құл-Мұхаммед ағамыз айтады, тәуелсіздік жылдарынан кейін мен айтыстың төрт бірдей тағанын білемін, ол Мұхаммед Жантазабек, ол Бегар Шойбек, ол Аманжол Әлтай, ол Меліс Қосынбаев дейді мысалы. Сонда үлкен бағалар берілді, елдің тарапынан да сондай баға берілді. Сондықтан мен олардан астым деп айтуға, егер айтқан болсам, онда көп адамның табасына қалған болар едім, және өзімде де өзім ыңғайсыз болар еді. Біз әлі күнге дейін ол кісілердің алдын көруге, тәжірибесін алуға және сол кісілерден үйренуге әлі талпынған бала шәкіртпіз былайынан келгенде. Жетістік бірде былай, бірде бақ шабады, бап шабады, әртүрлі жағдайда кезеңдер болуы мүмкін, бірақ бәрібір ол кісілердің шоқтығы ерекше. Сіздердің буын онда керісінше, неге ол буынға жете алмай жатыр? Оның көп себебі бар. Ең бастысы. Ең басты себептерінің бірі қазіргі мына ақпараттың өте біріншіден көп болуы. Ол буынның бақыты мына халық бірақ көзден көрді ғой айтысты. Бір телеарна, бір бағдарлама. Ал қазір сен аузыңнан сөзің шығып үлгіремін дегенше, ол халықтың құлағына да көзіне телеарна арқылы емес. Сол жердегі тікелей эфирлер арқылы шығар. Бұл біріншіден, екіншіден мына әлеуметтік желінің ақпараттың көп болуы ақындардың ол уақытта енді әрбір ақынды тек Алатаудың басынан көргенде тек хабардан Қазақстаннан көретті, басқа жеке өмірін біле бермеуші еді ғой. Қазір тіпті жеке өмірін жасыратын да жері жоқ.
Біріншіден, екіншіден халық мезі бола бастайды, көп бір нәрсені көре бергеннен кейін, әлеуметтік желіге тіркеледі, біреулер тікелей эфирде отырады, тойда жүреді, жүрген жерін салып жүреді, көз таныс болғаннан кейін күнделікті қасында жүрген адамның қадірі болмайды деген сияқты. Біз үйіміз алыс, облысымыз қашық болғанмен, біз әр көрерменнің құлағының түбінде, көзінің алдында жүрміз. Сондықтан да олар деп ойлаймын, мен нағыз қазіргі ақындардың талантсыздығынан, еңбек деген бір селқостығынан емес. Ал ең үлкен себебінің бірі бұл кісілер өзінің өңірлерінің мектебін дамыта отырып, өздерінің мектебін қалыптастырды және соңына шәкірт ерте білді. Сонысымен ол кісілер үлкендер. Енді ол кісілер неге Сүйінбайлардай болмады? Немесе Нартайдай неге болмады? Манаптай кешегі өткен арқадағы өткен бабаларымыздай, құлыншақтардай, майгөт ақындардай неге болмады деп айтпаймыз ғой. Сондықтан бір буыннан бір буынның артық болуы айтыстың бағы болар еді. Бірақ қазіргі буын сол тәуелсіздік жылдарындағы айтыстың алтын дәуірі деп айтсақ, тәуелсіздік жылы содан асып кеткен, мен әлі ешкімді көріп тұрамын. Әке, осы табылдылар бір туған жеріне, туған елінің бір табиғатына сүйсініп бір ақын болды. Өзі де бір өлеңдерінде қосады ғой, бір мұқағайлар жаңағы тауды айтты деген сияқты. Болмаса жаңағы бір оразалылар да бір табиғат көркем жерден шыққаннан кейін бір өлеңі де көркем болды деген сияқты айтылып жатады ғой. Осы сіз қалай ақын болдыңыз өзі? Табиғат жағынан ақын болатын болсақ, біз табиғатқа ерегісіп ақын болған адамдармыз өзіміз. Ал енді сөйте тұра, қырымнан қырық есе қымбат болған құмсы ұрып тұратын Қызылордам деп бір айтысты айтқан, ол бір пафос үшін айтылған әңгіме емес. Шынымен сол өзінің желімен, шаңымен. Әркімнің туған жері өзіне Мысыр шаһары деп бекер айтылмаған. Ал енді ол міндетті түрде жаңағы табиғаты көркем жерден, немесе жаңағы суы мөлдір жерден ақын шығады деген бір заңдылық жоқ. Керісінше қайта сондай бір тұздылау жерге еккен жемістер әлде қайда татымдылау болып шығатын да кездер болады. Бағбан ел біледі деп ойлаймын мен. Ол бұл бір жағынан, екінші жағынан бұл енді текпен, қанмен, атаның күшімен, ананың сүтімен бойыңызға дарып, өзіңіздің еңбегіңізбен кемелденетін нәрсе. Сондықтан сол қабілетті әркім өз дер уақытында байқап, нарақ жақсы ортаға түссе, керек уақытында керек адамдарына кездесіп, керек жаңағы ақыл кеңесін алып, өзін жан жақты жетілдірсе, бізде өкінішке орай көптеген ақындар өзінің сол керек кезінде қабілетін жетілдіре алмай қалып қойған ақындар да бар. Ол жағынан өзімді бақыттымын деп ойлаймын. Ал сіздің бір ең атыңызды шығарған, елге бір кең таратқан, танылтқан айтыс деп өзіңіз қайсы айтысыңыз есептейсіз? Алғашқы алтын домбыра айтысы болды. Өйткені оған дейін енді алып жүрдік қой, халықаралық айтыстан да алдық. Тіпті жыл сайын, сол кезде 90-да жылдың қорытынды айтыстар болатын, алтын домбыраның бүкіл құнынан артық ақша тігілген, пәтер тігілген, тіпті жаңағы қымбат-қымбат көліктер тігілген айтыстар болды. Олардың жаңа басында алдық, ортасында алып жүрдік. Оған дейін жартылай танып, осы кім екен деп жүрген адамдардың көзін қанықтырып, мені жақсылап танытқан айтыс сол болды деп ойлаймын. Мәке, осы сізді осы кейінгі айтыстарға дейін, осы бертінге дейін, қазақша айтқанда, бір Ахметжан Өзбековтің шапанымен сахнаға шығып жүр дейді. Сол қаншалық рас? Рас. Ахаңның, енді біз ұстаз, енді жаңағы Шерханның шекпенінен шыққан деген сияқты, Ахметжан ағаның бұлай образын түрге алғанда да оқсының шапанынан шықтық біз. Тікелей мағынасын алғанда да оқсының шапанын кейіп. Ол бір айтыста бұл кісі сол шапанын маған тарту етті. Енді ол кезде өзімнің де шапаным бар еді, бірақ ана шапан бір жағынан қонымды болды, екінші жағынан соны бір ана кісі ағамыз көңіл ауып бергеннен кейін домбыра да берді ол кісі маған, шапан да берді. Сосын менде осы көптеген шәкірт бауырларымызға өзімнің шапандарым, айтыста бар дәстүр. Бір жағынан қыздарда, Айнұрда осы баяғыда Қарлығашқа өзінің киімін беріп, аға мен іннің арасында жақындастыратын, шапан жабатын, атын мінгізетін деген сияқты. Ол біріншіден, екіншіден баяғыда Сиднейде Бекзат Саттархан Ермаханның майкасын киіп шықты дейді ғой. Сол сияқты бір не ғой, рухани жалғас байланыс қой. Өз сіздің ұстазыңыз кім? Осы менің ұстазым пәленше деп кімді айтасыз сіз? Енді бұл да кезең-кезеңімен. Мектепте мен осыны көп сұхбаттарда айтып жүрмін. Мектепте менің Малика деген апайым болды. Ол кісінің сөздің түбін түсірген кезде, сөзді түсінбейтін адам орнынан тұра алмай қалатын, ана кісі сөйлеген кезде.
Мен ойлап сол кезде мине филолог болсаң Малика апай сияқты болу керек деген ой менің алғаш. Сол кісі шынымен ұстазым болды. Облыстық деңгейдегі жарыстарға дейін алып келіп жүрді. Кейін облысқа келгеннен кейін Дүйсенбек Аяшұлы, Айбек Тәңірбергенов осы Айдос Рахметов, Мамырбай Дәулетов сондай-сондай серік ыдырысып деген сияқты ағаларымыз шыңдап қанатымызды қатайтып республикалық деңгейге алып шықты. Республикалық деңгейге келгеннен кейін міндетті түрде алдымыздан шыққан ағаларымыздың барлығын ұстаз тұттық. Кейбіреулер қасын алып қондырып ақыл айтқан адамдардың қатарында Мұхамметжан Тазабек, Бекарыс Шойбек ағаларымыз, Ахметжан Өзбековтер болды. Жүрсін ағаның өзін біз ұстаз тұтып айтамыз. Бауыржан Халиолланың көптеген осы айтыстың қыр-сырын үйрендік. Сол ағаларымыздың ешқайсысымен бөліп жармаймын, барлығына. Тіпті Қадыр ағаларымыз, Туманбай ағаларымыздың қатарында қасында кейде айтыстарға барып, айтыстан бөлек Ұлықбек ағаларымыздың бөлмесінде қонып қалып, таң атқанша талай тәрбиесін, әңгімесін тыңдадық. Сондықтан ұстаз болу үшін өзіңнен үлкен немесе өзіңнен бір атағы артық болу шарт емес деп ойлаймын. Кез келген адамның бойында жалт еткен жақсы қасиетке шәкірт бола беруге болады. Мәке, енді сіз қазір мемлекеттік қызметкерсіз. Бір белсенді айтысып та жүрсіз. Дұрыс қой. Бір сахнада биліктің адвокаты сияқты көрініп қалдым деп ойламайсыз ба? Нұрлыбек Машбекұлы деген ардақты азамат бар, елдің азаматы. Мен енді осы жерде астын сызып айтуым керек, өйткені бұл екеуі екі жағасы сияқты еді дарияның. Соның бір ортақ алтын көпірін салып бергендей азамат болды маған. Ойда жоқта жүрген жерімнен осы мемлекеттік қызметке шақырды және мен осы әңгімені айттым. Ертең мен айтысқа барамын. Сосын мен оны қазір қойып кетейін деп тұрған жоқпын. Өз жағдайымды өзім білемін. Ал мемлекет қызметі мына жақта. Сосын ол кісі айтты. Мемлекет қызметі сен мәдениет саласына келіп жатсың біріншіден. Екіншіден енді сол мәдениетті сендер білмегенде кім біледі енді? Ал айтысқа шыққан кезде мемлекеттің саясатына түбегейлі немесе заңға қайшы әңгімені сен айтысып жүріп айтпайсың. Ал мемлекеттік деңгейде жүріп керек мәселені көтерсең, оны жаңағыдай держе жеткізіп жатсаң, барам деген жаңа үлкен мемлекеттік деңгейдегі немесе маңызды болған айтыстарыңа барам десең, оны жұмыстың өзінің заңдылығына сай шешуге болады. Сондықтан бұл жолда мен сені тек қолдаймын. Және тек қана айтыскер ретінде емес, ертең бұның бір кемелденетін шағы болады ғой, соны ертерек бастай берсең, мен соны саған ұсынар едім деді. Сондықтан сол елдегі басқа да ағаларымыз, сол біздегі қарасты өзіміз бағынатын басшылар осы сөз өнерінен сырдың елі, жырдың елі сөз түсінетін жер ғой. Сондықтан маған бұл аса бір ауыр тиген жоқ. Барам деген айтыстарыма керісінше мүмкіндік тудырып беріп отыр. Екінші, ол айтқан айтыста айтқан сөздерім үшін мені ешкім таразыға салып жауапқа тартып жатқан жоқ. Әлбетте оны өзің жауабыңа тартып, таразыңа тартып алып айтасың ғой міндетті түрде. Бірақ тек биліктің сойылын соғып жатқан ештеңем жоқ. Ол енді сол кезде айтқан айтыстарымды қазір қарасаңыздар, көтерілген мәселелер керісінше қоғамға ой салатын, билікке де ой салатын. Бұрын қандай сөз айтып жүрдік, сол сөзді жалғастырып кете бердік. Ал қызметке шақырғаннан кейін қаншалықты тез шешім қабылдадыңыз? Мен көп ойланған жоқпын, өйткені бұл жерде шынымен белгілі бір деңгейде мен ол қалалық мәдениет болсын, облыстық мәдениет болсын, республиканың іс-шараларында болсын, әркім өзінің бойындағы кейбір қабілеттерін өзі біледі және бағалай алады. Баяғы Жүсіп алейхиссаламға не істей аласың дегенде мен қазынашы боламын деп өзі ашып айтқан дейді. Сол сияқты егер шектен шыққан жаңағы ақымақ болмаса, әркім өзі туралы өзі жақсы біледі дегендей, сол өзімнің бойымда қабілеттерім шыны керек сондай ортаға салып көргім келді. Ол бір жағынан сәтсіз де болған жоқ. Көптеген мәселелердің тезірек шешілуіне, оң шешілуіне сол жердегі азаматтармен бізге қосып ықпал еттік. Қаншама азаматтардың үй алуына, материалдық техникалық базалардың шешілуіне деген сияқты жылдап қордаланып тұрған мәселелердің тезірек қозғалып кетуіне қозғау салын. Сондықтан басында қалай болар екен деп ойланып жүргенмен осы күндері сол шешіміме аса бір қатты өкінбеймін. Дегенмен бір тым шектеліп қалдым, бір шеңбердің ішінде қалып қойдым деп өкінбейсіз ба? Осындай ойым мені мазалайды. Өйткені не дегенмен ол мемлекеттік қызмет ол заң аясының бір шеңбері. Ал біздің жаңағы ойымыздың айтылу шеңберіміз кейде ол шеңберлерді бұзуға тура келеді. Енді әлбетте енді бұзып бір бұзғыншылыққа барайын деп жатқан ештеңеміз жоқ қой, бірақ шығармашылық адамында бір ішкі еркіндік болу керек. Сондықтан бұл қызметпен мен енді осы салада өмірімнің барлығын қалыпқа құйып өткіземін деген ойым жоқ.
Бирок жанагы Абайдын Шоханнын болсо болуп көргөн сыякты, жанагы эл башкарып көрүүгө умтулганы сыякты бир билмейм, чармашылык адамына тен өзүңдү осы кырнан бир байкап көрүүгө керек бир кадам деп ойлойм. Канчалыкты мен кызмет сизге чыгармашылыгыңызга кедерги болуп жатır? Чыгармашылыгыма тап казыргы маданият бөлүмү ол аса бир кедерги болуп турган жок, өткөнү ол жерде берилетин талаптар, истелетин жумуштардын баарлыгы 80% чыгармашылыкка катышты. Энди 20% акимчилик жайымдаштыруу жумуштары катышты, кагаз чыгар, бирок калган жумуштардын баарлыгы бул иш-чаралар, ошол жерде түзөтүн китапканалар, тулгалардын жанагы аталып өтүлүүү, элдин сондой бүкүл жанагы маданий көпчүлүк иш-чараларын уюмдаштырууга байланышты. Сондуктан бул жерде азыр мен аса бир шегара көрүп турган жокмун. Ал энди эгер бул башка салага ауыскан жагдайда немесе ул кызметиңиз өскөн жагдайда? Өскөн жагдайда ма билмейм. Ауыскан жагдайда ул 50%дан аса расмий жумушка бурулган кезде міндетті түрде ол шығармашылыққа кері әсерін тигізеді. Сондықтан ол кездегі шешімді басқаша қабылдау керек шығар деп ойлаймын. Бір қазақ айтыс өнері бір классик ақыннан айырылып қалмай ма? Айырылып қалмайды. Өйткені мықты ақындар. Өзіңіз айтқандай әртүрлі жағдайларда. Бізде мықты ақындар жетерлік. Осы кезде мен Оразәлі Досбосынов ағамыз өмірден өткен кезде де талай уайымдады үлкен мысалы ақындар. Бірақ оның ізін басқан шүкір шәкірттері өсіп шықты. Мұхамеджан ағамыз, Аманжол ағамыз айтыстан кеткенде қанша адамдар уайымдады мысалы, енді осы ол қоқ қала ма екен деп. Керісінше, ол кісілердің де шәкірттері орнын басып кетті. Сондықтан біздің де өз шәкірттеріміз дайындап жатқан інілеріміз, қарындастарымыз бар. Олар қазіргі маңда, жуық маңда бізді аса жоқтатпайды деп ойлаймын. Егер мен айтыскер ретінде сол жерге керек болып, қазақ айтысы осын мен жаңағы ақсақ болатын болса, оны білесің ғой, жерге жұмсайсың. Ал енді жаңағы келесі буынға жол ашып, олардың дамуына басқа жақта жүріп сеп тегізу керек болса, неге сол жолға бармасқа? Жақсы. Мәке, осы шыныңызды айтыңызшы. Мемлекеттік қызмет сізге не үшін керек өзі? Бір генерал болуды армандамайтын солдат жоқ дейді ғой, сол сияқты ма? Осы қырымнан өзімді байқап көру үшін керек. Шынымды айтайын. Бұл жерде енді белгілі бір деңгейде материалдық құндылыққа жетіп алайын, немесе белгілі бір деңгейде осымен өсіп танылып алайын деген қызығушылық жоқ, өйткені бұл менің керісінше материалдық көп мүмкіндіктерімді айырады, өйткені біз еркін жүрген адамбыз, беташарға кетіп қаламыз, тойға кетіп қаламыз, енді біздің деңгейімізде тосыннан келетін пайдалар, шығын, табыстар көбірек, бірақ мемлекет қызметкері болғаннан кейін оны галстогыңды қақитып бір жерде тағы бет ашып тұра алмайсың, бір жерде тағы бір ыңғайсыз ол. Бірақ тағы да айтайын, бұл жерде біздің елде жалпы кадр тапшылығы қай салада да бар. Сол жағынан алған кезде өзіміздің өңіріміз үшін, өзіміздің аймағымыз үшін жайлап бастап, осы салада егер сәтті болса, жалғастырып көрейік. Сәтсіз болса, атымыздан түсіп, әрі қарай өзіміздің шаруамызбен айналысып кете береміз деген ойым бар. Сондықтан мен тағы да айтам, бұған жабысып, мені осы саладан көзім ағарып, осы саладан жаңағы бөзім ағарып, осы жерден шығып кетем деген ойым жоқ, байқап көру. Осы орынтақ адамды өзгерте деген бір сөз бар ғой, соны қаншалықты сезіндіңіз? Оған бұл нәрсеге аса мен елі менің орынтағым ондай өзгертетін орынтақ емес па? Керісінше, орынтақты өзгертуге болады екен. Өйткені адамдар біз ана әкімшілік кезінде кеңестік жүйеден қалып қойған ба, өзінен өзі басшыны көрсе қалбалақтап, өзінен өзі сасқалақтап, істеп тұрған нәрсесін құртып алып, ішейін деп жатқан шайын төгіп алып деген сияқты бізде бір осындай нәрсе қалыптасқан ғой. Бұл енді біздің ғасырлап кешегі кеңес жүйесінде бір басшылардың озбырлығын көбірек көрген буынның қателігі деп ойлаймын. Қазір біздің қарамағымыздағы кез келген қызметкеріміз ол біздің мүдделесіміз, ол біздің ақылшымыз. Керек болса олардың да, өйткені жеке дара сынын қабылдамай немесе ақылдаспай істесең, соңында оларда абыройсыз болады, сен де абыройсыз боласың. Ал олармен ертең абыройды да абыройсыздықты бөлісу үшін олармен басында идеяны да емін еркін отырып бөлісу керек деп ойлаймын. Сондықтан шама келгенше енді ортасын ұстап, қамысты бос ұстасаң қолыңды өседі деп кейде жаңағы алаңсыз абай айтқандай жайдақ су болып кетпе деп құнанбай айтқандай оның ортасын ұстауға болады. Бірақ қазір адамдар кімді алсаңыз да 21-ші ғасыр ғой, барлық жағынан сауатты, барлық жағынан дамыған қоғам, емін еркін қарым қатынасты адамдар еркін қарым қатынасты жақсы көреді. Сондықтан креслоға байланып, ол арқылы өзіңнің айбарыңды күшейтіп, ол арқылы оған қазір мүмкіндік те жоқ. Мемлекеттік агентство бар, қызметке байланысты дауысыңды көтерсең, әдеп жөнінде кодекс бар, еңбек кодексі бар. Ешкімге қазір сен ондай бір жеке қызметін пайдаланып өткізуге болмайды деп ойлаймын. Сондықтан
Әр адам өзінің қадір қасиетіңді, біліміңді, басшылығыңды жаңа пайым парасатыңмен жеткізсең, керісінше ұжым басқа жағынан қолдайды сені. Мәке, осы сіздің әріптестеріңізді тыңдап отырсам, айтыскерлерді айтып отырмын. Бір мемлекеттік қызмет жемқорлықтың бір бығып тұрған ортасы сияқты суреттеледі. Шынында солай ма екен? Енді ол әр адамның ортасына байланысты деп ойлаймын. Енді бір мысалы жемқорларды бірден бір сынаған адамның бір Ринат Зайтов бауырымыз қазір Алатау театрының директоры Алматыдағы мысалы. Одан да арасында сұрап қоямын, қалай екен енді деп. Күлет ол да. Меніңше кез келген нәрсені сыртынан айту оңай. Шаман келсе, сен басшы боп, жемей, ісіңмен дәлелдеп көр. Мүмкін сен де жейтін шығарсың. Тек саған қолыңа белік тимей жүрген шығар. Енді оны 100% ешкім жоққа шығара алмайды, өйткені ол қоғамның шындығы. Ал 100% оны рас деп ешкім тағы да айта алмайды. Мен көзіммен көріп, қолыммен ұстап, міне деп біреуді қазір енді құзырлы орындар бар ғой өзі әркімнің. Мәселе бұл жерде тек қана арнайы осы мен мемлекеттің ақшасын жинш деп ешкім кейбірде адалдықтар бойынша жоққа шығады дегендей, кейбір салаларда ол жаңағы ұсталып жатқан адамдардың барлығы бірдей кінәлі деп тағы ойламайсың. Өйткені сен білмейтін, сен түсінбейтін кейбір қағаздар болады, бұйрықтар болады, қол қоймауға тиісті болған бір салаларың болады. Соған білімсіздіктен ба, тәжірибесіздіктен ба кейде адамдар ұрынып қалып жатады. Солардың барлығы бүйтіп көтерген кезде бәрі жемқор, бәрі жаңа бәлеқор сияқты көрінуі мүмкін. Қайткенде де енді өзіңнің үйің болсын, бұл да бір мемлекет өзіңнің үйің ғой. Өзіңнің үйің сыртына шығып алып, іші ағы батыр, ішінде бәрі лағы батыр деп айта бергеннен гөрі, ішіне кіріп бірдеңеңді қоқыс алып сыртқа шыққан әлдеқайда саған тиімдірек болады. Немесе от шыққан кезде, өртеніп жатқан кезде, ішінде бәрі күйіп жатыр, жанып жатыр, бұл үйдің бәрі шаңырақ ортасына түседі дегеннен гөрі, кіріп соның ішінен бір документіңді, бір балаңды алып шыққан адам әлдеқайда батыр деп мен ойлаймын. Сол сияқты мемлекеттік қызмет егер сен үшін сондай бір билік, сондай бір күйіп жатқан, өртеніп жатқан жер болса, сен қауырсының күйеді деп ойламай, мүмкіндігінше соның ішіне кіріп бір бұрышын тазарт. Мың сөзден бір істің артық қылатын бұл жері. Сондықтан бір жақты пікірді ешқашан оны алға салуға болмайтын шығар. Жақсы. Осы сізді жақын білетін кісілер, мәке, айтыскерлігіңізден көрі жазба ақындығыңыз мықты дейді. Онда жақын білмейді олар. Жазба ақын мен алғаш айтыс жазба поэзия мен машықтандым шыны керек. Енді ол машықтандым деп айтайыншы, айналсын демей ақ қойын. Ол мен үшін бір үлкен бір есік болды шыны мен. Біз Фариза апайдың, Табыл досымптың, жа өзіңіз айтып отырған, сол сияқты үлкен-үлкен ағалардың жазба ақыны болып та бағасын алдық, жасыратын жоқ. Бірақ өзің байқайсың ғой, өзіңнің қабілетің түгіл үйдегі балаларыңның қабілетін қайсы әке балаға сыншы деген сияқты, әрбір қабілеті өзің бір балаң сияқты болса, соның қайсының ойын озық тұрғанын дамытуға тырысасың. Енді жазба поэзия, мен енді оны қазіргі классикалық, немесе жаңағы әлем әдебиетімен қазір сөйлейді ғой, сол деңгейде мен өзімді ондай ақынмын деп есептемеймін, есептеген емеспін. Мен бір әуесқойлық бар ол жағынан. Өлеңдеріңіз жариялауға ұяласыз ба, неге көп жарық көрмейді? Жариялауға ұялам біріншіден. Екіншіден сол қатарлы шығып жатқан өлеңдердің қасында жұрт қол аяғын ойнақтап тұрған ағылшынның аттарын қосып жатқанда сен бір қойып алып жүрген қой торыңды сол дәріге бәйгеге апарып қосып соны мәреге қарай алмай кетіп баратқан адам сияқты сезінемін өзімді. Сол үшін оны бір белгілі бір уақыты келген кезде мен көп өзімді айтып жүрмін. Сарайлдың жазба терме толғауларын арқылы да көптеген тәрбиелік мәні бар дүниелер жазып термешілерге айтуға ыңғайлы қылып сол жазып жүреді. Сол сияқты алдағы уақытта егер тек айтыс сахнаға шықпайтын болсам, сол өзім байқаған тәжірибеден алынған даналық сөздерді сол кеше тұрмаған беттердің, қарасақал ерімбеттердің жолымен жазғым келеді. Жаңа атыңызды шығарған айтыс туралы сұрадым ғой, мәке. Жалпы бір өзіңіздің қатты есіңізде қалған, керісінше жеңілісіңіз қайсы айтыскер ақыннан? Енді кімнен қатты жеңілдіңіз? Бізде қазір енді кешегі кемпірбайлар сияқты жеңілген мойындайтын ақындар аз ғой өзі. Сол үшін де бізде сөз көпті. Мысалы жүредім қу соқырдан секемденіп, құны жоқ қу соқырым айтсам деп жеңілдім, екі аяғым көктен келіп дейтін кешегі ақындардың
Мен жеңілгенімді де мойындаймын. Бұл Бегар Шойбек ағамыздан бір бір емес бірнеше рет сөз сосын оны басқа сөздермен бастырмалатып отырып келесі сөзді айтып кете беруге болады, бірақ әр адамның ішкі таразысы бәрібір оны басып тұрады. Сол сияқты уақытында Балғынбек ағамыздан Айнұр Тұрсынбаева бір айтысқан кезде де жаңағы ішіңнен өзің онды да шынымен осы олқы тұтмау деп Жандарбекпен айтысқан кездерде өзімді енді бұл айта берсе көп, мен көп жеңілген адаммын, бірақ көп жерде оны мен жеңілдім деп жариялап айта бермейсің ғой, бірақ айту керек деп ойлаймын. Алдағы уақытта өзімнің егер жинақтарым шығару ойымда бар, басқа да естелік кітаптарым шығару ойымда бар, сол жерлерде бұларды кәдімгі сөзбе сөз келтіріп жазсам деген ойым бар. Өзі сіз қандай ақындардан жеңілесіз өз? Сырым Батыр айтыпты ғой енді, сіз кімнен жеңілесіз дегенде, мен сөзім тыңдамай әрқай жалғастырып кете беретін адамды күнде жеңілемін деп. Сырым Батыр сияқты алғанда мен жеңілетін адамым көп. Ал бірақ енді кейде мынадай нәрсе болады, айтысты шығару үшін жеңілу керек болады. Мысалы көрермен қызық іздеп келіп отыр. Мысалы күресіп жүрген адам, халық күрестің бір жаңағыдай бір арпалыспен өткенін, бір адам ол үшін халыққа қызық сыйлау үшін ол тәуекелге барып жамбас әдісін салып басқа іштен салып қырқа шалып деген сияқты болады ғой. Ал егер сылбырап жүрсе, сылбыр күрескен үшін оған ұпай келесі қарсысына береді. Мен айтысқа да осындай бір нәрсе керек деп ойлаймын. Мен жеңілмеуім керек деп тырысып алып шабуылды шығармай, немесе қарсыласқа сөз аузына сөз салмай тырысып отыру, бұл кейбір жағдайда жеңілгеніңді біліп отырсаң да халыққа қызық сыйлау үшін бір құрбандықтарға барасың. Осы тап осындай құрбандыққа мен Рүстем Қайыртайұлынан артық ақынды білмеймін. Рүстем ол көп жеңіліп қалады. Тіпті мен де бірнеше рет оны өзім бастырмалатып жеңіп кеткенмін. Кейін ойлап отырсам, Рүстем сол халыққа қызық болсын деп көп нәрселерді, енді ақынның баласы ғой, бізден ат тәжірибесі артықтау барады екен. Сондықтан ақыры елге қызық сыйлау үшін, ақыры баяғыда Ахметжан Өзбек айтатын тұғын, өз өзімді мазақ қылып елді күлдіремін, одан ешкім зардап шекпейді ғой деп. Сол сияқты өзін өзімізді жеңіліп елге көңіл тыныштық сыйласақ, жақсылық сыйласақ, одан ешкім зардап шекпесе. Мәке, осы танымал адамға сын айтылмай қоймайды ғой енді. Сізді ең бір ширатқан сын қайсы, және оны кім айтты сізге? Кім айтты деп атамай ақ қояйын, ең жанашыр ағаларымыз уақытында, енді айта да берейінші, Марат Сәрсенбаев деген ағам бар. Сол бағана мен сөзімнің басында айттым ғой енді, кейде бір осы қатар-қатар кейбір нәрселер келіп қалғанда шынымен өз мінезімізден өзгерісті өзіміз байқамай қаламыз. Сөйтіп бір адамдарға ауырлау сөйлеп жіберіп, бір адамдарға кішкене қаттырақ сөйлеп жіберіп, басқаса басқаға батқан кезде бір күн Марат аға сөйтіп шақырып алып, көп сын айтты. Соның ішіндегі біреуі, қазір сені мақтайтын адамдар көп, тіпті мақтанатын адамдар көп, дұрыс көреді кейбіреулер, өзіңнен қорқады кейбіреулер, енді қорқу салыстырмалы түрде ғана. Сондықтан қазір баланың да кейде еркелеген кезде бетін қайтарып отырмаса, кейін ол өзіне мінезіне қалып алып кетеді, ол тағдырға айналып кетуі мүмкін. Сондықтан мүмкіндігінше ең үлкен сөзді айтқан, өзіңдікі дұрыс болса да, өзіңдікі бұрыс болса да, даудамайдан мүмкіндігінше қашқаның жақсы. Енді ақындықтың да бір дерті бар, Қонысбай ағамыз айтқан баяғыда. Бұл келсін келмесін, ана боксқа қатысып әбден нені ұрған адамдар бір өзі ұлдарын сынап көрейінші деген бір бойында бірдеңе жүреді, кездескен адамның бір мұрны ұнамай тұрады, жағы ұнамай тұрады, әйтеуір бір салып жібергісі келіп тұрады ғой. Сол сияқты мына әбден сөзбен соны профессионал деңгейде кәсіби деңгейде игерген адамдарда басынан сөз жасырмау деген жаман қасиет бар. Жауап бермесең де болатын нәрселердің барлығына жауап беремін деп, немесе мүлде өткізіп жібере салатын нәрсені қуып жүріп жауап беремін деп, кейде содан өзің қашып жүріп құтыла алмай қалатын кездер болады. Соны маған Марат аға әбден түсіндіріп айтты. Және мен ол кісіге белгілі бір деңгейде уәде бердім. Өйткені бір даулардың ушығуына себеп болып қалдық. Басқа-басқа дүниелер болды, сол кезде мені қамшылап тұрып, жаңағы менің білесің енді екеуміздің бір-бірімізге қатты бір ондай бір қарап тұрған күніміз жоқ. Жүремін десең жүре бересің, айтам десең айта бересің. Бірақ ертеңгі күні біз аға ретінде біздің мойнымызда осы нәрсе айтылмады деген қалып кетеді. Сондықтан өзің ойлан деген кезде мен шынымен көп нәрсені ойланып, көп қадамдарымды өзгертуге және жұмсартуға тура келді. Өйткені ол кісі айтса басынан өткізген көп нәрсені мен білетін едім. Мәке, осы бір кезеңдерде
Жүрсүн агамыз бен бир араңыз жаксы болмай калды. Ал казыр кийинден бир эң бир сүйүктүү акындардын бирине айналды деп айналдыңыз деп айтсак болот шығар. Осы жүкөңнүн тилин калай таптыңыз? Жүрсүн аганын негизи әке мен баланын арасында да кейде болот го түшүнүшпөшүлүк. Сол сыякты бир болмашы түшүнүшпөшүлүк кирди. Бүткөне бул Купия емес, купия емес. Кадимге осы Бекболат аға мен Жүрсүн аға бір айтыстар қатар ұйымдастырып қалдым. Нұротанына ұйымдастырып қалдым. Мен екі жақы да өәде беріп қалдым. Ол Жүрсүн аға бармайтын болып қалды. Сөйтіп ол кісі бізге де енді өзі жүргеннен кейін міндетті түрде нақты барма демесе де, енді мен жүрмеген жерде не істейсің деп қалды. Мен өәде беріп қойдым, атымыз реклама кетіп қалды. Осындай екі жақ нәрсе. Бірақ енді әлбетте біздікі де қателік, балалық болған шығар. Кейін сол бір жыл айтысып өткеннен кейін мен ол кісіге бардым. Алдына барып отырып жүрелеп отырып айттым. Жүрсүн аға, менен қателік кетті. Сіздің жасыңыз үлкен қалай болғанда да, бір жылға дейін суық болып амандаспай жүру деген өзің жанын әкеңдей болып кеткен адам ғой енді. Тіпті ауыр соның. Сосын айттым, енді айтыс бірде олай, бірде бұлай. Мен енді сізге осы қайтсам да әрі қарай айтысып кетуім үшін келіп отқан жоқпын. Осы екі ортада енді адам аман ғой тұр. Ештеңе болған жоқ қой. Сондықтан батаңызды беріңіз деп алдына бардым. Содан ол кісі де өзінің несін айтты. Қаншалық тез жібіді? Тез жібігенде ол кісі негізі ақындардың бәрін кешіріп қояды ішінен. Мен Жүрсүн ағаның бір адамға өмір бойы кектеніп жүрген көрген жоқпын. Кейде біздің ақындар кейде соған өзіміз жол беріп аламыз, ерекстіреміз кейде, сондай нәрсе. Әйтпесе өзара отырғанда да айтатын, мен балам, мен жасты балдарға, енді әлбетте ол ондай мінез болмаса айтысты 30 жыл өйтіп сүйреп те жүрмеген болар еді. Сондықтан кейде тәртіпке бас еген құл болмайды. Ол айтысты жекемен шығып, ақындар жекемен шығып емес бұл жерде. Кейде ортақ бір тәртіпке келтіру үшін қаттырақ жіберіп тартатын жерлер болады. Сондай кезде кейде түсінбей қалатын кездер болады. Ал сол кезде де ол айтты, мен сені қатты ренжігенім, сені қатты жақсы көрген себебімнен болған шығар деп ойлаймын. Өйткені Қазақстандағы бірінші ақын деп екі жерде айтыппын. Соны мүмкін сен көтере алмай қалдың, мен соған лайық болмай қалдым, сол сөзге сен лайық болмай қалдың. Сондықтан жарқылдап жүретін кезеңдерің қайсысыңа болса да айтатыным, менің айтысым меншім емес, домбыраңды ал, сахнаңа шық, әрі қарай. Содан кейін арамызда біздің бір енді ауыз екі бір айтыстардан кейін бір эмоциялар болмаса, ондай бір сең былай бөлініп кететін сең соққандай кез болған жоқ. Мәке, енді сіз қазір жаңағы Жүрсүн ағамыз айтқандай жарқырап жүретін кезең деп бір әдеби ортаның бел ортасында жүрсіз ғой. Бір Қазақстандағы ең бір жоғары деңгейде дейміз бе екен. Осы біздің әдеби ортадан сіз түзеткіңіз келетін нәрселер бар ма? Бар. Баяғыда бір досым Астанаға шақырып, біздің ортаны көр, ортаны көр деп. Сол ортасын көріп бір әзілдеп айтқан, мыналардың ортамен шет қой деп. Сол сияқты кейде бармасаң болмайтын кездер болады кейбір орталарға. Бірақ меніңше оған бір үлкен иммунитетпен де бару керек кездер болады. Енді бізге дейін қалыптасқан әдебиелі ортаның бойында қажет емес қасиеттер жетерлік. Ол арақ шарапқа байланысты болуы мүмкін, атақ мансапқа деген құмарлықтан болуы мүмкін. Түрлі осы әдебиет арқылы кіріп кеткен, әдебиетті өсірем деген есіктерден кіріп кеткен бір адамға бір кері әсер ететін құбылыстар бар. Рушылдық бар мысалы. Әдебиет деген сөздің өзі әдеп туралы ілім ғой енді. Былайынан келгенде әдепті әдемі сөйлеу, әдемі ойлау, әдемі ол әрекетке ұласу, сол арқылы халықты тәрбиелеу негізгі. Ал керісінше меніңше сол үлкендердің бір жай өзіңіз дұрыс айтып отырсыз, рушылдық болуы мүмкін, атақ шығаруға деген құмарлық болуы мүмкін, сол ортада құрбандықтар болуы мүмкін, өнер құрбандық талап етеді деген бір әдемі сөздер бар. Ол басқа мағынадағы сөзді былай алып келуі мүмкін. Сосын жаңағы ақын адам шабыттануы керек, оның өзінің шабыт көздері болады деген сияқты, музасы болу керек деген сияқты. Нақты реальный дейді ғой былай, сол бағыттан айнытып жіберетін кездер болады. Сондықтан әдеби ортаның кемшілігін түзететін мен емеспін. Егер өзімнен кейінгі бір орта қалыптастыратын болсам, соларды сол жақтан көрген кемшіліктерді көргім келмейтін кемшіліктер бар. Жаңа оның шет жағасын өзім айтып отырып, қалғанын балдарға айтамын ғой. Жақсы. Мәке, сіз бір елдің бәрімен бір араласатын адам сияқты көрінесіз маған. Жаңағы Көшербаевтың көшедегі адамға дейін дегендей. Не? Сіздің қасыңызда отырып, мен де ұйқаспен сөйлейін дедім ғой. Осы
жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, Құнанбай айтпақшы, өзіңізді бір жайдақ суы сезіндің дейсіз бе? Мен енді менің де жаңағы адам көрмейтін күтімсіз тұрған күмістің адам көрмейтін таты бар дегендей, біздің де білмейтін адам білмейтін, тіпті кейде өзіңнің ата-анаңмен де дұрыс сұхбат құра алмай қалатын, байланысқа түсе алмай қалатын көңілдің кейбір кездері болады ең жақын адамдарыңмен де. Ал жалпы алған кезде өзімді бір қол жетімсіз адам қылғым келмейді. Мен мүмкіндігінше әлеуметтік желіге енді осы тыңдап отырған кісілердің арасында маған жекеге сұрақ қойып жауап бере алмаған кісілерім болса, кешірім сұраймын, өйткені ол мүмкін де емес. Ол жерде мыңдаған хаттар болып қалуы мүмкін. Кейбір адамның әркім өзіне жалғыз дегендей, ол үшін ол мың күйіп тұрған шаруа болған, мен сен үшін ол бір үлкен мың хаттың бірі болып қалуы мүмкін. Жаңа көмек сұрап жатады кейбір адамдар, соған жауап беремін, сондай-сондай нәрселер болуы мүмкін. Бірақ мейлінше араласқан адамның сен туралы жақсы көңіл күйде, оған бір ауырлық сыйламайтын, оған жеңілдік сыйлайтын, және сол араласқан кезде егер сенімен араласуды қалаған адам болса, оған ауырлық тудырып керек емес. Өйткені өмір деген ол байланыс. Баяғыда бір ақындар айтатын еді, өлгесі бөлек бөлек жатамыз ғой, тірі күнде бірге жүрейікші деп. Сол сияқты егер сенімен шынымен ортақ бір мүдде байланыстырса, ортақ бір сондай бір шаруа болатын болса, неге араласпасқа? Неге адамдармен көбірек жоқсыспасқа? Неге көбірек дос болмасқа? Сондықтан менің ол жайдақ сол болу үшін мен олармен бірге арақ ішіп кетіп жатқан жоқпын. Давай көңіл шекпін ғой деп, мен темекі шеккендермен темекі шекіп, наша шеккендермен наша шегіп кетіп жатқан жоқпын. Клубқа кетіп қалып жатқан жоқпын. Өзім шекараларымды білемін ғой енді. Сол шекараның ішінде өзіміздің жаңа әдеп нормаларымызбен, өзіміздің жаңа қағидаларымызға сәйкес келсе, мен кісіні жатсынбаймын. Жақсы. Жақсы да жаттық жоқ дейді ғой. Әке, бірнеше жыл Астанада тұрдыңыз, қазір Қызылордадасыз. Жалпы Астанаға неге сыймадыңыз? Жаңа өзіңіз айтқан Қырымбек Елеуұлы арнайы шақыртуы осы елге қайтуымызға себеп болды. Оның бағана жоғарыда айтқан бірнеше себептерінің басын қосып, сол кезде рухани жаңғырудың да өзі туған жерге туын тік деген бір үлкен бір бастамасы болып жатты. Көптеген кәсіпкерлер, көптеген өнер адамдары әлі күнге дейін ол тенденция мысалы жалғасып жатыр. Сәкен Майғазиевтер осы Ақбота апайларымыз өзінің туған жеріне келіп қызмет жасап жатыр. Бәріміз жиналып алып қазақтың осы бетке шығар қаймақтар Алматы мен Астанада тұратын болса, Мұқағали айтқандай сен де кеттің, мен де кеттім, ауылдан осынымыз ұят болды қауымнан дегендей. Егер бізді көбірек сұрайтын адам болса, ауылдағы жастарға да енді Астанада, Алматыда ол шынымен қазақ элитасы, қазақтың жаңа зиялы қауымның көп шоғырланған жері, сенің орныңды жоқтатпайтын ол жерде адам көп болса, ол жерде көптің бірі болып жүре бергенше, елге барып мүмкіндігінше сол ауылдағы азаматтарға, ауылдағы бауырларға, ауылдағы жеткіншектерге көмек берейік деп. Бір себеп, екінші себеп, мен ата-анаммен бірге тұрдым Астанада. Ол кісілерінде 60-тан асқаннан кейін саған қала қызық болса, оларға дала қызық. Олардың енді араласатын ортасы сол жақта. Енді ата-анам менің қолымда тұрды демей-ақ қояйық, біз енді ата-анамыздың қолында тұрамыз ғой. Сондықтан ол кісілердің қалауы да соған, қыланның қасуы мылтықтың басуы дегендей соған сәйкес келіп, бізде елде өткен жиын той бар, қайтыс өлім жетім бар, қайтыс болған жерлер бар. Астанадан екі ортаға көп қатынап кетті. Сосын сенің егер қызметің сәті осыған келіп тұрса, біздің батамыз да осының үстінде деді. Сондықтан ата-анамның да қалауы болып. Мәке, сіз қаншалықты жиі ашуланасыз? Ашулансақсыз ба? Өте ашуланшақпын. Бірақ осы егер адамның қолында закон қуаты бар кісі болса, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесер едім дегендей, егер мінезімді қиып тастайтын қолыма қайшы берсе, осы нәрсені қиып тастаған болар едім мен. Бірақ қандай ашулануым тез болса, қайтуым да соншалықты. Біреуге бірдеңені айтып болып, одан бұрын өзім ауырып, одан бұрын өзім өкпелеп, өзім өзім жеп қоямын. Тіпті балама кейде бір байқамай қағып жіберіп ұрсып жіберсем, сол баламның көзінің жасы кебем дегенше өзімнің жанымды кәдімгі жеп қоямын мен. Мәке, осы айтқыштығыңыздан өмірде таяқ жеген кезіңіз болды ма? Бір жағдайды айтып өтсем болады. Оны бір ағам айтқан мен. Айтқыштық демей-ақ қояйық, жаңағыдай бір бет бақтырмай кейде сөйлеп кетеміз ғой. Бір жиында отырған кезде дейді, ол кісі айтады. Бір әңгіме айтып қалды бір кісі, осы шежіреге қыз бала кіре ме деген тақырыпта. Сосын мен енді ата көрген, шежіре көрген адам ретінде айттым, шежіреге қыз бала шежіре таратады қыздар, бірақ шежіреге қыздар кірмейді деп. Ана кісі үлкен кісі, үлкен кісі екен өзі дейді. Шежіреге қыздар кіреді, қыз бала кіреді деп айтты дейді. Енді сіз аппақ сақалыңызбен, қудай шашыңызбен өтіріп, жасыңыз осын жасқан кезде неге өтіріп, шежірені бұрмалап отырсыз деп тағы да айттым. Ана кісі басылып қалды дейді. Қайтадан бір кезде барып
kızlar kiredi koy deyip jaymen aytı deydi. Ой, сиз де бир түшүнбөйт экенсиз. Мен неше рет уже сизге айтып түшүндүрдүм. Кирмейт, кирмейт, кирмейт деп айттым дейт да. Жеңүү керек қой енді. Сөйтіп болып ана сөнсіз сыртқа шығып кетті. Сорада тұрғанда біреу айтты дейт. Бұл ағаң осындай-осындай бір жалғыз ұлы қайтыс болып, содан бір қызының бір қызын асырап алып, бүкіл үміті, тағдыры соның жолында отырған адам еді. Ол күні бойы сол шежіреге қыз бала кіреді деп отырғанда, менің артымда біреу қалады деп сол арман мақсатым соны құрып отырған адам. Сен айтқан сайын мен сені тоқтатам деп үлгере алмай отырмын. Соған үндемей қой керек деп айтты дейді. Сыртқа шығып өзімде көңілім босап кетті құшақтап. Аға, қыз бала шей жерге кіреді деп. Жаңа қайттан түзеткен болдым, бірақ өзімнің көңілімде қалды сол дейді. Кейде кейбір сенің 100% анық деп, ақиқат деп тұрған нәрсең біреудің жанын жаралап, жүрегін алаңсыз тасталқан қылып, көңілін бұзатын. Енді өмірде неше түрлі тағдыр бар. Сенің сол жердегі сен үшін өзіңнің эгоңды қанағаттандырып, өзің мен жеңдім деп алға ұмтыла бермей, кейде жағдайға қарау керек. Әйтпесе, жаңа айтқыштығың болсын, бір беткейлігің болсын. Өзі Алмас Алматовтың айтатын сөзі бар. Шешендік деген кісінің көңіліне тимей сөз сөйлеу деген. Бәке, сіздің бір кісідей балуандығыңыз бар ғой. Бір өнер барысында бір бақсынап көрмейсіз бе? Өнер адамдарының көбісі нәзік келеді, көбісіне тіпті жаңадай әңгіме телініп жатады, жаңағы қыз деке екен, басқа екен, басқа екен демекші. Егер өнер адамдар жан-жағынан идеал болу керек болып, олар шынымен сахнада да мықты, боз кілемде де мықты, аттың үстінде де мықты, жүзуде де мықты, барлық жағынан идеал болу керек болса, футболда да, басқа да деген сияқты. Осы үшін мен алдағы уақытта осы проектіге бір рет мен жаңа Мейіржан хабарласқан кезде аяғымның сіңірін созылып бара алмай қалдым. Бір рет жаңа белімде бір жаңа қатты күш түсіруге болмайтын бір жаңа сырқат болып қалып шыға алмай қалдым. Алдағы уақытта болған міндетті түрде қатыссам деп ойлаймын енді. Жақсы. Қатыссам. Мәке, қанша қыздың бетін аштыңыз? Баланың қайжылаған есте қалады дегендей, оны енді көптеген қыздың, көптеген келіндердің бетін аштық қой. Баяғыда бізде Әлмірза Ноғайбаев деген кісі белгілі бір уақытқа келгенде 200 ба 300 келіннің басын қосып, өзінің бет ашқан келіндермен кездесу өткізіпті. Жаңағы қайсысы қай жерде жүріп жатыр, кімде неше бала бар деген сияқты. Мен жақсы қызық тақырып екен деп жатырмын. Бірақ оны енді санап жүру керек екен негізі. Шамамен. Шамамен енді 500-ден көп шығар. Жақсы. 300-дің аралап жүріп бет аштық қой енді. 300 аралап жүріп 500 қыздың бетін аштық дейсіз. Ақын болайын дедім сізге еліктеп. Мәке, сізден жақсы ақсақал шыға ма? Енді жасында байқары жоқтың қартайғанда айтары жоқ дейді. Қазіргі тап қазіргі болмысым мен осы бір күнде қартайып кетсем мен жақсы ақын, жақсы ақсақал шықпау мүмкін. Келіндермен ойнап отыратын бір кішкене жеңілтектеу адам болып қалатын шығармыз. Бірақ уақыт өте келе жаңа қорғасындай салмақтанып, жаңа қорғасын құйған сақадай бойындағы эмоция, әзіл азайып, даналығың көбейіп, көбірек жаңа көргеніңді ой түйіп, сондай бір негізі дұрыс ақсақал болуды армандайсың. Баяғыда Бағашар деген сыншы бауырымыз айтып еді, өмір дүрбелең қиын болып баратыр, тезірек қартайып өлсе екен деп. Сол енді өле бермейсің бе, жоқ қартайғың да келеді ғой бір жағынан деп. Сол сияқты қартайғың келеді және дұрыс қартайғың келеді ғой. Мәке, сізде қазір не жоқ? Менде бағана өзім айтқандай көркем мінез толығымен қалыптаспай жатыр. Осы жағы енді осы жағы жоқ шын дейді. Керісінше, қазір сізде не бар? Енді менде көп нәрсе бар, шүкір етуге байланысты. Көп нәрсе бар, қолым жетуге байланысты. Ал енді бала шағам бар, атанам бар, мүмкіндігім бар, денсаулығым бар, ақыл есім бар. Сондықтан мен өзімді ол жағынан кедей адаммын деп есептемеймін. Жақсы. Сіз кімге қарызсыз? Әуелі әрбір адам өзін жаратқан мұсылман адам Аллаға қарыз деп ойлаймын. Және соған себеп болған ата-анасына қарыз. Және сені еш алаңдатпай тылыңды сақтап отырған отбасыңа, әйел бала шағамызға белгілі бір деңгейде қарызымыз бар. Сосын қай жерде көрсек те танымай білмей, басын сәждеден алмай, қолын құбыладан алмай, біз үшін көп дұға қылып отырған көп мен аналарымызды, апаларымызды білемін.
елдің ішінде танымай білмей өзінің баласынан артық көріп туа қалатын, поезда кездесіп қалады, ұшақта кездесіп қалады, саған айтып жатады, жазып жатады. Сол халықтың адал ақадал пейіліне қарызбыз. Жүрегіңізде жара көп па? Егер шынын айтатын болсақ, жара көп. Өйткені Абайдың өзі айтады ғой, жүрегіме қараса мен неден таза емес дейді. Енді Абайдың деңгейінде алсаң, ол жүректен адалдым қалмайтын шығар. Бірақ біздің де алаңдататын жеке өміріңді әркім негізі мың жерден адамзаттың жағдайын ойлап атырым, қазақтың жағдайын ойлап атырым дегеннің ар жағында, егер өзіңмен өзің қалатын болсаң, өзіміздің бойымызда дерттерімізді ойласаң да төбей қаңшымырлайды. Өйткені жар ортаға келіп қалдық. Кеше қайдан келдік, ертең қайда барамыз деген сұрақтар жүректі кәдімгі кірсіққандай сығады ғой. Мәке, сіз не нәрсеге дайынсыз? Мен енді көп нәрсеге дайын емеспін негізі. Дайындық жағынан алған кезде, шынымды айтсам, сұрағыңыз тосын, ойланып жауап беру керек шығар деп ойлаймын. Керісінше, не нәрсеге дайын емессіз? Енді бұл дайын емес нәрсеміз көп. Мысалы, мен әлде болса бойымдағы қабілеттерімді толық жетілдірмеген адаммын. Әлде болса өнердің белгілі бір деңгейлерінде өзімді үлкен ақын болып кетуге, немесе үлкен мінбелерде сөйлеуге, үлкен орындарға отыруға, үлкен істер атқаруға әлі толық өзім дайын емеспін, ол кемелдену үстіндеміз деп ойлаймын. Сондықтан маған қатты сеніп қалып, біреулер бірдеңе беріп жіберіп қиналып қалмасын деп отырмын. Сіз үшін бақытсыздық деген не өзі? Бақытсыздық деген адамның өзі үш қалып қой, соның біреуі келесің, өмір сүресің, кетесің. Осы үш нәрсені туған анық болған адам, өмір сүрген анық болған адам, өлген анық болатын сияқты, осы үш бекеттің үшеуінде заңдылық сияқты білмейтін, көрмейтін, соны сезбейтін адам бақытсыздық деп ойлаймын. Ал сол екі ортаны, екі дүниесін обал сауапты, адамдық арамдықты, адал мен арамды айырып жүрген адамдарды кешінші бақытты адам деп ойлаймын. Сізді сағынатын адамдар көп па? Мені сағынатын адамдар көп. Өйткені сағыныш деген ол сен туралы адамдардың үлкен сезімі ғой, және оған өзіңді атсалсасың. Әйтеуір барған адамдарымыздың бәрі сағындық деп атады ғой. Ал сіз кімді сағынып жүрсіз? Мен атамды сағынып жүрмін. Мен сол кісінің қолында өсіп едім. Және ол кісі маған сенетін, сен балам ертең елдің баласы боласың, менің емес, соны айта беретін. Осы кезде ойлаймын, сол сіздің атаңыз сияқты біздің де атамыз өстіп жүргенімізді көрсе деп ойлайсың. Өйткені ауылдағылардың бәрі мен Арғынбай шалдың баласы деп айтады. Сондықтан әлі күнге дейін сол кісінің артында жарбиып жабысып кетіп бара жатқан кездерімді елестетіп, әнеу ауылға барған кезде сол кісінің еккен екі терегінің түбінде тұрып сол кісіні қатты сағындым шыны керек. Өлімнен қорқасыз ба? Өте қатты қорқамын. Өлімнен қорқу деген сөз ол жауапкершіліктен қорқу деген сөз ғой. Біз әлі күнге дейін салғырт қарайтын нәрселер көп өмірде. Соның бәрінің ащы себебін ертең өлімнен алатын болады бізден. Сондықтан егер кім өлімнен батырлықтың үлкені Құдайдан қорқу мен өлімнен қорқу ғой. Мәке, сіздің бір қабыл болатын бір ғана дұғаңыз болса, қандай тілек тілер едіңіз? Қабыл болатын бір ғана дұғам болатын болса, мен ата-анаммен, жақындарыммен, дос-жаранымен, туған-туысқандарыммен бірге Алла жәннатқа кіргізсін деп тілер едім. Соның ішінде бүкіл тілектер болатын шығар деп ойлаймын. Мәке, сіздің өміріңіздің соңғы бір сағаты қалса, оны неге жұмсаған болар едіңіз? Мүмкін осы кезде қалған шығар сол. Ешкім оны өмірінің соңғы сағаты емес деп ешкім айта алмайды. Бұрынғы сахабаларға қойылған сұрақтың өзінде де бір күніңіз қалса не істер едіңіз деген кезде, қазір не істеп жатырмын соны істеп кете берер едім, өйткені одан да аз уақыт қалған шығар деп ойлаймын мен деп жауап берген екен. Сондықтан ол менің өмірімнің бір сағат қалған жоқ деп ешкім кепілдеме бере алмайды, қалды деп те ешкім кепілдеме бере алмайды. Өлімнің жұмбақтығы, құпиялығы және сенің адами болмысыңды сақтап қалуының бір құпиясы осы тылсымдығында болып тұр ғой өлімнің. Мәке, сіз өмірден өткен соң, енді Алла өміріңізді ұзақ қысын, ел сізді қалай еске алғанын қалайсыз?
Ел менің сөзім мен ісі бір арнада тоғысқан адам ретінде еске алғанын қалар едім. Немесе бүкіл жаңа ұрпақтар мен артымызда жақсы жаман сөз қалады ғой, соны жаттап алып, тек сөзімізді ғана емес, сол кісі айтқан сөздеріміз, сол кісі істеген жақсы істеп біреу жалғастырып жатса, сол кісінің жаңа істеп кеткен шаруасы деп, егіп кеткен талы деп соның біреу көлеңкесінде отырса, жазып кеткен кітабы деп содан біреу пайдаланып алып жатса, осы жақтармен еске алып жатса, онда ол жақсы деп ойлаймын. Мәке, бір сізге бір суреттер көрсетсем, сол суретке қарап та бір қысқа ойыңызды айтсаңыз. Көрейік. Не көрмей жатырмыз? Ал шетінен бастап бисмилла деп көрейік. Не ой салып тұр бірінші? Ауыл мен балалық шақ қой бұл. Және береке. Бұл кісі маған енді жанашыр аға, елдің аяулы ардақты азаматы. Және біздің өміріміздің белгілі бір деңгейде жақсы жаққа өзгеруіне ықпал еткен қайраткер тұлға. Гүлшара Наушағызын жұрт әркім әртүрлі айтады кейде. Бірақ мен бұл кісінің жаман ойын, жаман сөзін көрген жоқпын. Әйел адамдардың арасынан алғаш болып, ер азаматтармен қазір алғаш жаңағы ғарышқа шыққан әйел деп сияқты түрлі әңгімелер айтып отыр ғой. Сол сияқты тарихта солармен тең дізе қатар соғысқа шыққан әлия мәншүктер сияқты осындай қиын жағдайда, тіпті сыр елінің қиын жағдайында тұрып, білек сыбап басын тәуекелге тіккен бұл кісі де қайраткер тұлға деп ойлаймын. Жақсы. Сырдың алтыны, маржаны, Қаздарияның суы азайып, елдің алаңдауы қатты болып тұр. Өйткені бұл 90 күн бойы суда тұратын дақылдың түрі. Күріш болса елдің ырысы толады, қамбамыз астыққа толады. Сондықтан бұл бізге тек қана тағамның түрі емес, елдің бір болашағының бір кепілі сияқты дәнді дақыл. Сондықтан қырманымыз таси берсін. Бәрекелді. Енді бұл менің сүйіктім десең. Ақшаны жек көрем деген адам сөзінің өтірік екенін жек көрем де мен. Сондықтан бағады Уәли бек адамыз айтатын еді ғой, мен ақшаны мен жақсы көрмеймін, бірақ ол маған керек деп. Сондықтан өмірдің үлкен бір қозғаушы күші, осыған жетем деп жақсы мақсатта ұмтылған адамдардың барлығын мен ақша бәрін шешеді, бәрін істейді деп адам, ақша үшін өзі бәрін істейді дейді ғой. Елдің жақсылығына, адамзаттың игілігіне пайдалану үшін бұның көп болған жақсы. Жақсы. Енді жаңағы ақшаның көптігінен кейін мынаны көргенде біртүрлі ол аз болса екен деп қайтадан ойланып қалады екенсің. Қабір ден басқа жердің бәрінен шығатын жол бар дейді, яғни бұл қабірден шығатын жол жоқ деген сөз. Қабірден шығатын жол бар, ол я жәннат, я тозақ. Сондықтан осыған түсем дегенше барлығын өзгертіп дұрыстап үлгеру керек, әрі қарай тағдырың шешеді енді. Мына кісі туралы не айтқан болар едіңіз? Қандай жігіт? Бұл кісі туралы енді бұл кісіге әлі көп нәрсе керек қой. Біріншіден жаңа бағана өзім айтқандай жан жағынан жетілу керек, даму керек, көп мінезін түзету керек, мүмкін кейде бір кейбір орталарын түзету керек. Шыңғыс Айтматовтың айтатын сөзі бар, көп адамзатқа ортақ айтылған, адам үшін керегі күнде адам болып қалу дейді. Осыны мен осы кісіге де айтар едім, және басқа да кісілерге айтар едім. Рахмет, мәке. Күш соған керек қой өзі. Осылай ашылып әңгіме айтқаныңызға рахмет. Кәсібіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз, мәке. Мен өзі енді елді, сіздер сияқты мен де ел аралап жүремін ғой. Өз жүрген жерімде бір бата сұрап жүремін. Маған да бір иләхи әумин деп бір батаңызды берсеңіз. Ереке, жүрген жерің береке, күлген жерің мереке болсын. Әумин. Рахмет. Бір ұзағырақ дұға қыла дегенде дайындалып отырмын ғой.